Сенсізбе көрермен, Житсу арнасының тікелей эфирінде отбасылық өмірдің қыры мен сырына арналған сыралғы хабары. Сыралғының бүгінгі тақырыбы атастыру деп аталады. Егер айтар ой пікірлеріңіз болса, хабарласыңыздар. Біздің байланыс нөміріміз экранның төменгі жағында жазулы тұр. Олай болса, мен өздеріңізді бүгінгі студияның құрметті меймандарымен таныстырайын. Зейнеткер, ардагер ұстаз Шәкім Сейтжаппарқызы және асаба Ербол Оразбеков. Студиямызға қош келдіңіздер. Енді бүгінгі тақырыбымыз атастыру деп аталады. Жалпы екеулеріңізге де ортақ сұрақ қояйын. Жалпы атастыру деген қандай салт, және ол қазіргі таңда бар ма? Бұл енді атастыру деген ұғымға тоқталатын болсақ, байлау, матау дегенмен келеді екен. Өйткені қазақ халқы ер қанат ат деп жылқыны көп ұстағандықтан да сол енді айналасында сөздің төркінін солайынан шығарған екен. Енді бұған қарасақ, мысалы, екі елді байлау. Яғни, жаңағы екі баланы қосқаннан кейін, екі ел бір-бірімен қабырғалы ел бірігіп, үлкен рул елге айналады. Сол жөнінде тоқталған екен. Бірақ енді қазіргі таңда өз басымыз осы ес білгелі, осы балалар атастырылған. Ананың құрсағында жатып дегенді естігеміз жоқ, оны жасыратын жоқ. Енді бесікте құда болғандарды да көп көріп оғамыз жоқ. Өзім мысалы тойыда жүргеніме 27-28 жыл уақыт болды. Бірінші біз естейтін едік, одан қабардар болатын едік. Сонтан енді қазір құда түсу ғана бар. Рахмет, Ерболаға. Шәкім апа, өзіңіз айтсаңыз, жалпы атастыру дәстүрі. Бел құда, бес құда деп атамыз, иә? Ондай салттың бәрі ертеректе болған ғой енді, біздің ата бабаларымыздан қалған. Қазір енді ондай қызды ұлды зорлап, ондай құда болмайды. Балалардың келісімімен, балалардың рұқсатыменен, сол балалардың көңіліне қарай жаңағы болады енді құдалық. Енді жалпы атастыру деген сонда балаларды зорлап қосу ма бір-біріне? Жоқ, ол негізінде бұл достың түбін сүйек ажыратады деген бар. Сондықтан қатты қимайтын достардың ортасында болуы мүмкін. Сонда бұрындары тек қана достардың арасында болған бар достар, және де осы құдандалы болған адамдардың арасында да шығу мүмкін. Өйткені жаңағы келін қатты ұнаған соншалық, бұдан кейін де ұрпағымыз бір-бірімен байланымда болсын деп сөйтіп жүру мүмкін. Ал енді бекерден бекер адам бұндай тәуекел келе бермейді ғой. Көрдіңіз бе? Ал жалпы қазіргі кезде осы атастыру дәстүрін қайта жаңғыртсақ, сіздердің осыған ойларыңыз? Шәкім апа. Енді ата-бабамыздың дәстүрін жалғастырсақ, жаман болмас еді. Оған біздің енді қазіргі заманымыз оған лайықты емес, менің ойымша. Ол енді бұрынғы біздің ата-бабаларымыздың кезінде болған жаңағы. Ол кезде ұлда қызда атанан тыңдаған, заман солай болған, сол заманның ағымына да байланысты сондай салт дәстүрлер болған. Ал енді қазіргі заманда ондай атананы тыңдайтын балалар жоқ. Аз дейсіз бе? Аз сондай. Тыңдаған менде ол қыз тыңдаған менен ұл тыңдамайды. Жаңағы қыздың атаналарының таңдаған жерін ұл таңдамайды. Немесе ұлдың жаңағы құда түскісі кеп шіркінай осының қызын алсақ, осы адам менен құда босақ, осы адам мен дос босақ деген пікірін жаңағы ол қыз таңдамайды. Міне сондай уақыт. Жалпы атастыру дегеніміз осы жаңа ата-ананың өзіне бір жақсы құда таңдауы емес пе? Енді түбі сол болып тұр ғой. Сол болып тұр ғой түбі. Бұл атастыру деген не үшін келеді? Сонда балалардың жағдайын алдын алу деген сөз ғой. Бұл мысалы ата-ана балаға сыншыл. Баланың болашағын алаңдап ойлағандықтан осындай қадамдарға барады. Өйткені баланың ісі шала дейді қазақта. Бала сезімге беріліп кетіп басқа бір жайттарды байқамауды мүмкін. Ал атана деген енді ол өзіне жауапты, сол баланың атанасы болғандықтан жауапкершілікте ғой. Сондықтан соған алаңдаған атана сонда қадамға барады. Мысалы өзіміздің де балаларымыз қазір жетті. Мысалы мен ұлым 21-де, қызым 20-ға толады. Мен сонда қадамды ойлап отырмын әзірден бастап. Өйткені өзімнің жаңа аралас жүрген адамдарымдан
бір жақсы қасиетін сол адамдардың көріп, ай осының қызын алсақ, анасы секілді бір жайдарлы, көпшіл болады ау деп, сонда бір мақсат қарманды. Анасына қарап, қызын ал деп жатамыз. Анасына қарап, қызын ал, аяғын көріп асын іштеп, қазақ босқа айтпаған, неге айтты? Үйткені шешесіне қарап, қызын ал дейді, әкесін сыйлаған әйелдің қызын алсаң, ол міндетті түрде күйеуін болашақта сыйлайтын болады деп, қазақ сонда бір қадам жасаған. Құрмет деген. Міне осының барлығы сол жаңағы атастырумен келіп. Ербол аға, сонда біз қыздарымызды тек қана ер азаматтар сыйлау үшін ғана жіберуіміз керек пе? Әрине. Әрине. Өйткені қыздың жәннаты әйелдің, ол күйеу, ері оның. Ал еркектің жәннаты ол ата-анасы. Ол анау атам заманнан келе жатқан үрдіс. Оны біз қалай құрметтемейміз. Өйткені біздің қанымызда қазақ деп төгіліп тұрса. Шәкім апа, сіз қалай ойлайсыз? Мен де сол ойым солай, мысалы, әрбір қыз өзі бақытты болу үшін бірінші жаңағы қосылған жолдасын сыйлау керек, сосын жолдасының ата-анасын сыйлау керек. Мінекей. Сонда ғана ол қыз жақсы келін болады. Сол әулетке жаңағы сыйладым болады. Ал енді ол күйеуін жақсы көріп, оны тәрбиелеп өсірген оның ата-анасын керек қылмаса, оның туған туысқандарын керек қылмаса, оның несі келін? Менше ондай келінді мен келін деп есептемеймін. Енді бұл жерде қараңызшы, сонда атастыру жақсы дұрыс болып тұр ғой. Дұрыс, дұрыс, әрине атастыру. Иә, негізінде атастыру дұрыс. Жаңағы білесіз, иә, ата-анасын білесіз. Иә, Ербол айтқандай адам өзіне жақсы бір туыс табу, өзіне бір жақсы жаңағы жолдас табу сияқты ғой енді былайша айтқан уақытта. Міне бір ақылшы адам табу. Ал махаббат қайда қалады? Солай болу керек. Әрине арасында махаббат та болу керек. Махаббат болған дұрыс. Адам қалауымен тұрмыс құру керек. Әрине қалауымен тұрмыс құру керек. Менің өзім ойым солай. Дұрыс айтасыз, Шәкім апа. Дәл қазір сюжет көріп алайық, көріп алайық. Экранға назар аударыңыздар. Атастыру сөзінің түпкі мағынасы байлау дегеннен шыққан екен. Демек бұл екі адамды, екі руды, екі елді бір-біріне байлау. Қазақ құдаласуының негізі атастырудан бастау алған. Алайда бұл дәстүрдің қолданыстан шет қалғаны өкінішті. Бүгінде түрлі себептермен отбасын құрмай жүрген жастар көп. Атастыру салтын жаңғыртса, сүр бойдақпен отырған қыздың саны азаяр ма еді. Халқымыз ұрпағының отау құрып отбасы болуына асқан жауапкершілікпен қараған, тіпті көп жағдайда өмірлік жар таңдауына ерік бермеген. Лайық жерден қыз қарап, халқымыздың көне дәстүрі атастыру салтын ұстанған. Өзара жақсы таныс, сыйлы кісілер сөз байласып, құда түсумен аяқтаған. Құда түсудің бірнеше түрі болады: бел құда немесе құрсақ құда. Дос жарандардың әйелдері бірдей құрсақ көтерсе, алдын ала уәделеседі. Бесік құда балалары бесікте жатқанда кейбір ниеттес адамдардың құдаласуын айтады. Мұндай жағдайда қалың малы ерте бастан берілген. Қымбатты көрермен, біз хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Атастыру дәстүрі хақында сіздің ойыңыз қандай? Қолдайсыз ба, қарсысыз ба? Біздің байланыс нөміріміз экранның төменгі жағында жазу отыр. Хабарласыңыздар, ой бөлісіңіздер. Енді апа, жаңа махаббат деп қалдыңыз, иә? Жалпы екі жас бірін-бірі жаңағы махаббат болу керек қой сонда, иә? Бір-біріне сүйіп қосылу керек деген сияқты. Міндетті түрде екі адам бірін-бірі сүйіп қосылу керек, махаббат болу керек жаңағы. Махаббат болмаған жерде ол болмайды жаңағы. Ал атастыру деген? Енді атастыру деген енді жаңағы кім Ербол айтты ғой енді. Мен енді өзімнің ойым алдыменен қазіргі заманда, бұрынғы уақыттарда жаңағы атастырды, құда түсіп алды, таңдап алды жаңағы. Енді қазіргі заманда олай емес. Сонда атастыру деген ескінің салты ғой сонда? Мен енді өзім ойлаймын, атастыру деген сол енді ол да дұрыс шығар. Енді ата бабамыздың сол кездегі өмір сүрген ортасына байланысты, жаңағы сол кездегі заманға байланысты солай дұрыс та шығар, оны теріс деп айтпаймын. Ал енді қазіргі кездің жастары олай емес, өзі кімді таңдайды, кімді сүйеді,
кімді жақсы көреді, соған барғысы келеді. Ол атана менен олар келіспейді. Бірақ енді жаңағы атанаға да айтады ғой пікірлерін осылай дейді, бірақ ол атана қарамайды. Кім жақсы көреді, өзінің сүйген адамына сол барады. Мен мысалы өзім жаңағы әкем сондай елге қалаулы сондай адам болды, өзім жалғыз қыз болдым. Жаңағы сол келген қонақтар, менің сол қыз кезімде енді үлкен адамдардың бәрі де енді мені көрді ғой, енді жаңағы үйде жалғыз қыз болған. Шіркін осы кісімен құда болсақ, осы кісіменен дос болсақ, осы кісімен туыс болсақ деген армандаған адамдар көп болды. Бірақ та мен... Бұл атастыруға жатпайды? Жоқ, атастыруға жатпайды. Бірақ енді сондай бір пікірде болды көп адамдар. Бірақ та мен ол әке-шешемде ол кісілерді мысалы сондай жақсы көріп, сондай болғысы келді, бірақ мен әке-шешемді таңдаған жоқпын. Өзім сүйген адамды таңдадым, сол сүйген адамменен өмір сүрдім. Себебі қазіргі заманда балаларды ондай зорлап, ананың баласы жақсы еді, оның ата-анасы сондай еді деп зорлаған сияқты қосуға болмайды. Өйткені ол ертең күні ата-ана сол кезде де мысалы, ата-ана да жаңағы балалар да өкініште қалады. Менің ойымша. Егер де жаңағы айырылысып жатса дейсіз. Айырылысып жатса жаңағындай бір қиыншылық жағдайлар болса, ал енді өзі сүйіп қосылса, онда қыз тек қана өзі ғана сол тақсіретті тартады. Өзі сол сүйіп барғаннан кейін ол ата-аналары айтады жаңағы, қарағым, біз сені зорлаған жоқпыз, бәленің баласына бар, барсаң да бар, бармасаң да қой, осы менен жаңа құда болайық, осы үйге бар деп біз айтқан жоқпыз. Сен өзіңнің маңдайыңа салған тағдыр солай, соны көруің керек, соны білуің керек, соған төзуің керек, соны сен өмірде жеңіп шығуың керек. Ал сол жеңіп шығатын не? Махаббат. Бірін-бірі жақсы көру. Бірін-бірі жақсы көрген екі адам сондай төзімділікпенен сол жаңағы өмірді жеңіп шығу керек. Сонда ғана үй болып, семья болады. Ата-ананы сыйлау керек, жолдасын сыйлау керек жаңағы жерде. Сонда ата-ана қазір жаңағыдай өзінің жақсы құдамен жаңағы құдаласу дегенді ойламай, баланың еркіне беру керек. Баланың еркіне беру керек, баланың тағдырына менімше араласпау керек. Рахмет, Шәкім апа. Ербол аға, Шәкім апа махаббат деп. Біз енді әкеміз қой. Әке болғаннан кейін әр баланың бақыты болған қалаймыз. Енді біз ол балалардың мамандық тағындағанда араласамыз. Ол балалардың жаңа оқу түсерінде араласамыз. Ал неге жартаңдағанда араласпауымыз керек? Өйткені ол біріншіден... Ата-ана деген өз баласына жаманшылық ойламайды ғой. Әрине, біріншіден ол мысалы келін алатын болсын, ол бізбен тұрады. Ал қызың біреуге тұрмысқа шығатын болса, ол құдамен сен мың жылдық сыйласуың керек. Ал осы үшін неге араласпасқа, неге қазақтың салт-дәстүрін жаңғыртпасқа? Мысалы мен өзімнің ұстаным, өз ойым, егер де жаңағындай баламызбенен балаларымыз сыйласқан сондай бір дәм түсім жарасқан адамдар болса, неге құда түсіп қазақтың салт-дәстүрін жаңғыртпасқа? Енді Ербол аға айтыңызшы, жалпы ата-анасы жақсы болып тұр дейке, бірақ одан жақсы бала тәрбиеленіп шығуға кім кепіл? Мүмкін жақсы, жаңа ата-анасы жақсы дейік, баласы бір жаңағы бұзықтау болып қалуы мүмкін. Ол да әлбетте, ол да болуы мүмкін. Ондай жағдайда не істейміз? Атастырып қойса бас тартамыз ба? Атастырып қойғанда енді бұл атастыру деген... Не болмаса құда түсіп қойса? Бабаларымызда бұл қатты ұстанған ұстаным болатын. Қазір енді біздің заманымызға қарай, заңы тоғайына қарай аңы деп жеңіл түрі бар. Өйткені бұл оңтүстік жақта көп қолданылады. Жеңіл түрін сонда біз құдаласу деп атаймыз. Міне дұрыс айтасақ. Мысалы бұл заманыңда озығы бар, тозығы бар дейді, керегін ал. Сол секілді мысалы қонаққа барған уақытта есейген ұлыңды, есейген қызыңды алып барып, ана жақтағы адамдар солай алып келіп, бірін-бірі көргеннен кейін жастар жаңағы қалабатса жүрек қалауыменен. Неге оларды қоспасқа? Рахмет, Ербол аға, сөзіңіз аузыңызда. Бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен, тыңдап алайық. Саламатсыз ба, сіз тікелей эфирдесіз? Алло, саламатсыз ба. Саламатсыз ба. Мен айтайын дедім, ататтың негізі дұрыс екен, негізі ше. Мен қолдаймын оны, сізді айтасыз. Мен өзім атастырылған 17 жасымда. Негізі жастарға айтатыным үшін, негізі атастырған дұрыс деп негізі ше. Қазір жасыңыз нешеде, көрермен? Мен жасым 30 жаста, екі баланың анасымын. Аллаға шүкір. Амин, амин. Ал махаббат ше? Ал? Махаббат.
Негізі дұрыс деп ойлаймын, басқа ештеңе айта алмаймын. Рахмет. Қай жақтан хабарласып отырсыз? Көрермен, есіміңіз кім? Алматы қаласы. Рахмет. Ханым Мейрамгүл. Рахмет, Мейрамгүл. Хабарласып, ой бөліскеніңізге. Жалпы, жаңағыны жалғастырсақ Ерболаға. Жаңағы атанас жақсы дейге, мысалы. Не болмаса, Шакмапа, сіздің ойыңыз қандай бұл тұрғыда? Қалай? Жаңағы атанасы жақсыдан, жақсы бала тәрбиеленіп шығуға кім кепіл жалпы? Енді... Ондай болуы да мүмкін емес қой мысалы? Жақсы болуы да мүмкін, жақсы болмауы да мүмкін. Осындай кезде екі жас жаңағы бірін-бірінен... Жадыра ханым, бұл жерде былай ғой, мысалы біз зорлап қосуымызға болмайды. Ол қақымыз жоқ. Өйткені бұл жерде соңғы сөз қыз балаға байланысты болады. Өйткені неке қияр алдында қыз баладан сұрайды. Осы ер азаматқа шын көңіліңіз бенен өзіңіз ықтиярыңыз бен қосылып жатсыз ба дейді. Қыз тұрып жоқ десе, онда неке қиылмайды. Яғни неке қиылмайтын сәтке дейін бармау керек деген сөз. Бұл жерде біз не істеп жатырмыз? Бұл жерде жаңағы қазақтың салт-дәстүрін көнеден емес, бергісінен қолып жатырмыз. Яғни жаңағы біздің жас мөлшерімізде біз сыйласа алатын адамдардың ортасына барған уақытта өз белгі береді. Енді есеп қалған олардың бойжеткені бар, жаңағы бізде ұл бар деген секілді. Екі бала бірін-бірі таңдап, екі баланың бір кішкене үйлесім болса, ары қарай жетілдіріп жіберіп, құда түсіп жіберу. Ал енді Ерболаға, сіз жаңағыдай ұлыңыз бар дейді, жаңағы сөз байласып қойдыңыз бір қызбен. Одан кейін олар ер жетіп есейгеннен кейін бір-бірін ұнатпай екі жаққа жаңағы біз отбасын құрмаймыз деп жатса. Онда құрметтеу керек, ол олардың жеке өздерінің тыңдау керек, онда құрметтеу керек. Уәдеге қатып қалған дүние жоқ. Жаңағы досыңыз бен ара қатынасыңыз бұзылады ғой. Жоқ, ол жерде құрмет қой, ол жерде уәделесіп болған дүние. Ал енді есейгеннен кейін әркім өзінің баласы дегенде жанын шүберекке түйіп тұрады. Сондықтан ол да түсінеді ғой деген ойдамын да. Жалпы атастыру мен жаңағы айттырудың айырмашылығына тоқталайықшы кеңінен. Атастыру. Ерболға, дәл қазір телефон қабылдап алайық, одан кейін жалғастырамыз. Көрермен, біз сізді тыңдап отырмыз, сәлематсыз ба? Аха. Айтады да, жаңағы баламды атастырып дейді, ұлымды атастырып қойды дейді, мысалы. Иә? Ол жаңағы әкесімен, ұл баланы қыз баланы атастыру дейді, жарайды. Ал енді сол ұл мен қызды атастырды, сол кейін олар өседі. Өскенен кейін жаңағы ұл мүмкін дәмеленеді сол жақта келіп, ал қыз сол жақта келген кезде айтады жаңа неке қияр алдында қызды сұрайды. Егер қыз жаңағы бас тартса, онда неке қиылмайды дейді. Сонда ана ер баланың жаңағы үміті үзіледі деген соған қалай қарайды екен үміті үзілген кезде? Бұл жерде ер баланың жағдайы сонда қалай болады, не болады? Жоқ, бұл жерде сіздер енді басында қойылған сұрақ берілген жауапты толық түсініп алу керек. Өйткені мен жаңа түсіндіріп өттім ғой. Балалардың... Сенімі жоғалтады ғой. Әке шешеге деген сенімі жоғалтады. Үлкен адамдарға сенімі жоғалтады. Алло. Көрермен, рахмет хабарласқаныңа. Қай жақтан хабарласып отырсыз? Талдықорған қаласы. Аха, есіміңіз кім? Айман. Айман, рахмет хабарласқаныңызға. Енді бұл жерде жаңа мен толық жауап беріп кеттім деп ойлаймын. Өйткені мен айттым ғой, оның түбіне келген уақытта балалардың сезімі. Енді ол көзі ашық, көкірегі ояу, мынандай керемет заманда адамдар қателесуге жол бермейді міндетті түрде. Өйткені ата-ана болсын, бәрібір балаларының ойын тыңдайды, пікірін тыңдайды. Ол енді тарпа бассап баяғы заман емес қой, баяғы заманда неге бұндайға барды? Өйткені біреуде жоқ болды, біреуде тоқ болды. Біреуде көп болды деген секілді ғой. Содан кейін енді ата-аналар әйтеу жан бағу үшін сондай қадамдарға барып атты. Ал енді қазір олай емес қой. Қазіргі заманда дүние үшін, мал үшін емес, қазір сыйластық үшін кетті. Енді Ерболаға, біздің көрерменіміз былай сұрап отыр ғой. Жаңағы атастырды дейік, жаңағы ол ұнатып тұр қызды, жаңағы атастырған қызын. Ал жаңағы қызы ұнатпай тұр. Бұл кезде баланың... Енді сіз қараңыз, енді бұл қадамға, барғанға дейін, екеге дейін. Ол балалардың не бірін-бірі жақсы көретіні, көрмейтіні белгілі болып қалады. Бұл жерде жаңағы некеге дейін барған дүние, бұл алып қашу
дәстүрінде ғана кездесу мүмкін да. Өйткені ол танымайтын біреу. Жоқ, танымайтын біреуді алып қашып кету өзі болын өзіңе деген сөз ғой ол. Өйткені оның жүрек қалауын қараған жоқ, оның бір адамы бар ма, оған да қараған жоқ, тарпа бастап алып кету ол енді. Енді Ерболаға қараңызшы, мысалы, жаңағы ата-анасы аттастырып қойды, жігіт басқа қызға қарамайды, жаңағы атастырған қызына ғана қарайды. Енді жаңағы ұнатып тұрады, сүйіп тұрады дейге, жаңағы бірден ана қыз жаңағы не берді да? Енді бұл қиын болмай ма жігітке? Бұл жағдаймен салыстыратын емес, бұның өзі бір жеке әңгіме де. Ал енді бұл тура жаңағы өзіміз тақырып бойынша айтатын болсақ, бұл жерде біз нені айтып отырмыз? Бұл атастыру деген байлам деген сөз. Байлам деген сөз, матастыру байлам деген. Бұл енді жаңағы байлау деген сөз жылқыға арналған теңеу ғой енді байлау деген. Енді сол секілді мысалы қазақ халқы екі жақты екі елді біріктіру деген сөз. Мына мысалы келін мен күйеу балаға төстік береді қазақта. Өйткені төс екі қабырғаны ұстап тұрады. Егер де төс болмаса қабырға сөгіліп қалады дейді. Яғни ажырап кетеді деген сөз. Соны біріктіріп тұратын жаңағы осы жастар. Ал енді жастарды бекемде берік қылып, олар дұрыс жолға тәрбиелейтін ол ата-ана. Енді бұл жерде ата-ана да мен сені таптым, сен менен шыққансың, сен осыны істейсің деп баяғы заманда ғана айталған. Қазір олай емес қой, қазір барлығы біреудің еркесі, біреудің жалғызы, болмаса біреудің ең сүйіктісі деген секілді әр баланың өзінің ата-ана үшін орны бөлек қой. Сондықтан құрметпен қарайды. Ал енді жаңағы сұрағымызға оралайықшы жалпы. Атастыру мен айттырудың айырмашылығы неде? Осыны ашып айтайықшы. Шәкім апа. Енді атастыру деген сол бұрынғы уақыттарда болған жаңағы дәстүр ғой жаңағы. Ал енді құдаласу деген енді қазіргі заманда балалардың келісіміменен содан кейін барып құдаласады. Бұрынғыда қыздар қашып кетпейді. Бұрын біздің уақыттарымызда қыздар қашып кететін. Ал енді қазіргі біздің балаларымыз мысалы өздері бірін-бірі жақсы көреді. Жақсы көргенен кейін біз осылай қосыламыз бәленнің қызына. Жаңағы дейді, сосын атана барып құда түседі. Мұны құдаласу деген сол. Құдаласу мен айырттыру деген сонда бір ғой. Айырттыру деген, айырттыру бөлік нәрсе. Ерболаға, дәл қазір жарнамаға кезек берейік, одан кейін жалғастырамыз. Қымбатты көрермен, дәл қазір бізде жарнама, біздің экраннан ауыспаңыздар. Үнді халқы ғажайып киносымен ғана емес, медицинасымен де таң қалдырады. Назарларыңызға Гималай тауынан жиналған 34 емдік шөп пен минералдан жасалған Неопраш өнімін ұсынамыз. Бұл 5000 жылдық тарихы бар аюрведа ілімінің ең үздік туындысы. Үнді халқы оның рецептін 2000 жыл бойы сәтті пайдаланып келеді. Неопраш ағзаны сауықтырады, және жасартады, иммундық жүйе мен зат айналымын реттейді. Көңіл күй мен күш қуатты арттырады. Инфаркт пен инсульттің қаупін төмендетеді. Неопраш өніміне дәл қазір тапсырыс беріңіз. 8-727-224-2240. Қазақстан бойынша жеткізу тегін. Өнім халал сертификатына ие. Қоңырау шалыңыз. 8-727-224-2240. Неопраш. Жастықтың құпиясын аш. Жолға жүгіріп шығуға, жолда ойнауға тыйым салынады. Елімізде жыл сайын жүздеген адам көлік астына түсіп, қаза табады. Соның ішінде балалар да бар. Жолда мұқият және сақ болыңыз. Жолда жүру ережелерін сақтаңыз. Бұл сіздің өміріңізді сақтайды. Қымбатты көрермен, біз хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Бүгінгі біздің тақырыбымыз атастыру деп аталады. Хабарласыңыздар, біздің байланыс нөміріміз экранның төменгі жағында жазулы тұр. Жалпы Ерболаға жаңа айттыруды кеңірек ашып айтып кетсеңіз. Жаңа сіздер айтып отқан атастыру деген ол бөлік. Атастыру деген жаңағы құрсақ құда, бесік құда сонымен келеді. Бел құда деген секілді. Ал енді айттыру деген ол енді бізде де бар ғой айттыру деген. Жаңағы келіскен жастарға барып айттырып, ұрын барып, жаңағы келісім бар, бізде алдынан өтіп келеді ғой, айттыру деп. Елші барады ғой,
Вот мне айттыру деген сол ғой, Құда деген. Ескерту деген сөз, өзі де мағына беріп тұр ғой. Айттыру деген, яғни ескерту беру деген сөз. Ол жаңағы барып, елші барып, келістіріп, одан кейін бәлен күні той, бәлен күні құдалық деген секілді мәселені шешу осы міне айттыру. Енді Шәкім апа, айтыңызшы, сіз жаңа айтып жатырсыз, иә, махаббат деп. Жалпы қаншама қыздарымыз бар, жаңағы батыс жаққа кетіп жатқан, иә, мысалы. Өздерінің сүйгендеріне деп жатамыз. Бірақ соның жаңағы бір-бірін танымай, танымай кетіп жатады да, жаңағы соңы әртүрлі жағдаймен аяқталып жатыр. Одан да жаңағыдай айттырған, атастырған жаңағыдай дұрыс сияқты емес па? Қалай ойлайсыз? Енді әрине басқа жаққа білмей, ол адамдардың сырын білмей, ол елдің салт-дәстүрін білмей, сондай ақымақшылыққа баратын қыздарымыз бар енді, ол дұрыс емес енді. Әрине, оған қарағанда атастырған жақсы. Атастырған дұрыс қой енді. Жаңағы қарағым, сен ақырындап айтып балаларға, ол енді қазіргі заманда да ішімізде бар енді. Көп болмаса да бұрынғыдай, қазіргі қарағым, сен жаңағы мінекей осындай адамның баласын лайықты көріп отырмыз, бізге сыртымыздан жаңағы сөйлесіп осылай сіздермен құда болсақ сондай деп отыр, анау бәлен баласы бар екен, соны қалай қарасың? Рахмет, сөзіңіз аузыңызда. Біз телефон қабылдап алайық шоудан кейін. Саламатсыз ба, көрермен? Сіз тікелей эфирдесіз. Иә, мен айтайын деген мына тақырып өте дұрыс тақырып. Одан кейін атастыру болсын, мейлі махаббат пен қосылсын, екі жақтың ата-анасына да байланысты. Қызым қайтып келсе, ойбай әкем үкем деп оны қарсы алып, сенікі дұрыс десең, ол да болмайды. Жігіт жағынан да жігіттің ана ата-анасы қадағалап отыру керек. Соны айтайын деген. Сонда атастыру дұрыс деп ойлайсыз ба, көрермен? Атастыру дұрыс. Махаббат та дұрыс, бірақ екі жақтың ата-анасы қызы қайтып берсе, ана ақыл айту керек, сен өзің сүйіп бардың не, барған жеріңе балдай батып судай жүр, о да сенің ата-анаң. Көрермен, қай жақтан хабарласып отырсыз, есіміңіз кім? Мен Алматы облысы. Есіміңіз кім? Менің есім Бақыт. Бақыт аға, енді өзіңіздің қызыңызды атастырар ма едіңіз? Мен келін алдым, атастырып алдым. Ол ата-анасына қарап, әке-шеше... Сіз сонда жақсы құда таңдадыңыз ғой? Иә, құда таңдадым. Әкесіне қарап, ұлын, шешесіне қарап қызын алды. Ал балаларыңыз қалай, бірден келісті ме? Балалар сол бар, одан кейін атастырып енді, ана екі ата-ана бір-бірін танысқаннан кейін, содан кейін барып бір-бірін кездестіріп, содан кейін таныстырдық. Бір-біріне ұнады, иә, сонда? Иә, бір-біріне ұнады, қазір жақсы. Ол ата-анасы да айтады, барғаннан кейін сен ана жерге барғанда ата-анаң балдай батып, судай сіңіп, ол әке-шешең сияқты сыйлады. Бақтаға, ал енді жаңағы жастар бір-біріне ұнамай қалған жағдайда уәделеріңізді бұзар ма едіңіздер қалай? Жоқ әлде қинап тұрып қосар ма едіңіздер екі жасты? Ол енді жағын олай болмайды деп ойлайын. Рахмет, көрермен, хабарласқаныңызға. Енді бағанадан бері атастыру, жаңағы айттыру, құда түсу деп айтып жатырмыз. Енді бұл жаңағы ескілік, ескі жаңағы дәстүр мысал. Бірақ қазір бар екен, көрермендеріміз жаңағы хабарласып жатыр. Бірақ енді махаббат туралы айтайықшы біраз, екі жастың жаңағы. Бұл енді махаббат турасына келетсек, Абай атамыз айтады ғой, махаббатсыз дүние бос, хайуан қоны қосындар дейді. Бұл жерде махаббат тек қана екі жастың арасы емес, бұл жалпы махаббат. Енді бұл сезім деген рөл атқарады ғой. Біріншіден өсек жаман, сүймеген төсек жаман дейді. Яғни сезіммен қосылған дүниеде барлық дүние жақсы деп ойлаймын. Өйткені жан тәніңмен істеген шаруада нәтиже бар. Сол секілді бұл енді ерінің әйеліне деген ықыласы, әйелдің еріне деген ықыласы болса, одан туатын ұрпақтар міндеттерді жетіліп, санасы жағынан да, әр жағынан да жетіліп туады, және сүйіспеншілікке бөленіп өседі деген ниеттеміз. Рахмет, Ербол аға. Бізге тағы хабарласқан көрерменіміз бар екен. Тыңдап алайық, саламатсыз ба? Сіз тікелей эфирдесіз. Кеш жарық. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Жазыра қызым, Шәкім апаға сұрақ қояйын.
Жақсы тыңдап отырмыз. Қазір бір бәле шығып отыр ғой, қалаймын, қаламаймын деген. Сол дұрыс па? Қалайын да, қосылайық да, қаламаймын да. Көрермен, сұрағыңызды қайталап қойыңызшы, біраз түсініңкіремей қалдық. Теледидардың дауысын басып қойсаңыз, көрермен, бізге байланысқа шығуға ыңғайсыздық тудырады. Байланысымыз үзіліп кеткен сияқты. Хабар. Қалаулым туралы хабар. Қаламайым деген бағдарламаған сияқты. Енді ол туралы біздің хабарда айтпай қояйық. Қымбатты көрермен, енді біздің редакторларымыз махаббат жайында сюжет дайындаған екен. Осыны көріп алайық, одан кейін хабарымызды жалғастырамыз. Махаббат адам жанының асыл қасиеті, асқақ мұраты, таным тұғыры мен риясыз нәзік сезімі саналады. Батыстық философ Эмпедокл махаббатты бүкіл әлемді ұйымдастырып тұрған бастапқы күш деп білген. Ал қазақ қоғамында бұрыннан бар атастыру салты осы күштің маңызын жойып жібермей ме? Бүгінгінің жастары өзінің қалауымен шаңырақ көтеріп жүр. Өз еркіңнен тыс, ата-анаң мен жақындарының айтуымен еш сезімсіз отау құрғаннан гөрі, тағдырыңа жазылған адаммен жүрек қалауымен бас қосқан дұрыс емес пе? Өз заманында атастыру екі отбасын жақындастыру мақсатында құпталғанымен, қазір заман бөлек, талғам басқа. Жүрекке әмір жүрмейді дейді ғой. Ата-анаңның сөзінен аттамай, ырқына көнген күннің өзінде екі жастың берекелі отбасына айналып кетуіне кім кепіл? Сенім махаббаттың басты құпиясы. Сенім болмаған жерде тұрақсыздық пен жанжалдың орналары белгілі. Сондықтан дәстүрлердің озығын емес, қазіргі заманға сай келетінін қарастырған жөн секілді. Ардақты ағайынымыз, хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Бүгінгі біздің тақырымыз атастыру деп аталады. Хабарласыңыздар, ой бөлісіңіздер. Енді Ерболаға сюжетте көргендей жаңағы жүрекке әмір жүрмейді. Жалпы біз жақсы құда таңдап, жаңағы туыстарымыздың сөзіміздің тыңдап деген сияқты, жақсы жерге бару дегенді тыңдап осы екі жастың жаңағы несін бағалап жатқан жоқпыз ба жүрегіне? Біз жастарды бағалансын сондай қадамға барып отырмыз ғой. Мысал, бұрынғы кездерді айтайық. Мысал, мына апайымыздың кезінде ер азаматтар салқын қанды, суық секілді көрінеді. Бірақ ол кісілердің сезімі қайда болды? Жатар орында болды. Өз бөлмесіне кіргеннен кейін екеуі еркін әңгімелесті, ерекше сезімге бөленді. Ал қазір жастардың барлығы сүйгенін жона сөгін деп, ата-ана отырма, көше ма, қарамайды. Қазір мысалы, жаңа қыздарға біздің жігіттер ұсыныс жасаған уақытта дізе бүгіп тұрып, ол қайдан шыққан ол? Мысалы қарап отырсаң, сол ма біздің жаңарғанымыз? Сол ма біздің жеткен жетістігіміз? Мысалы біздің қазақ бабаларымыз не берді? Дұшпанның алдына дізе бүкпеген. А біз қазір соны жастарға сол ерікті беріп қоятын болсақ, сонда біздің ұлтымыздың ұлықтығын көрсететін ұрпақ қайдан шығады? Міне осыған алаңдағаннан кейін кейбір ата-аналар ғана осындай қадамға барады. Барлық ата-ана үйтіп барып атқан жоқ. Кейбір ата-аналарға бәрібір, ол жаңа басқа ұлттан алып жатыр ма, басқа ұлтқа кетіп жатыр ма, әйтеу қарын тоқ, қайғы жоқ, бір жақсы жерден көбірек ақшасы мол, болмаса бір қызметі болса болды. Ал қызмет те уақытша, байлық та уақытша, өмір де уақытша. Бірақ бұл жерде адами қасиеттеріне мәңгілік ұрпақтан ұрпаққа қала береді. Міне қазақ осыны жиын терген тек деп айтады. Рахмет Ерболаға, біз тағы телефон қабылдап алсақ. Саламатсыз ба, сіз тікелей эфирдесіз, көрермен. Алло, саламатсыз ба. Саламатсыз ба. Келесіз бе? Көрермен, теледидардың дауысын басып қойсаңыз. Басқаның. Тыңдап отырмыз. Сұрағыңыз болса айтыңыз. Иә, қазір мен айтайын деген бала, енді өзім ол пікірімді білдірмеймін ғой. Егер сіздер әңгіме қылып отырам, мынау атастыру болсын, немесе құдаласу, ол екеуі негізі бір ғой. Бірақ екеуі дәуір ұқсамайды. Мысалы, атастыру бұл негізінен бұл салттық дәуірдің туындысы. Кезінде біздің ата бабаларымыз негізінен мынау көшпенді өмір сүрді, жаугершілік болды. Сол кезде ел мен елдің арасы бүлініп кетпесін деп, ағайын мен ағайынның арасы ажырап кетпесін деп, өйткені олар айшылықтерде көрші білді ғой. Жаугершілікті қайда кеткенін білмеді. Сондықтан ол кезде атастыру деген дәстүр болды. Ал енді қазіргі дәуірде атастыру енді бұл құдаласуға ауысты. Бұл құдаласу не дегенде бұл құқықтық дәуірдің туындысы. Мысалы қазір біз құқықтық мемлекет құрып жатырмыз. Сондықтан жастардың бір бірін табысуы ол екі жастың өз құқығы.
Ал одан кейін, олар өздері бір-бір табысқандан кейін, енді біз ары қарай салттық дәстүрге қарай өтеміз. Яғни де құдаласу, құда мен құдан сөйлесуі, құдалық жүруі, немесе той жасау, бет ашар осының бәрі салттық дәуір. Қысқасы бұндағы ата-дәстүр мен құдаласу осы екі дәуірдің туындысы. Бірақ бүгін біз солай бірлесіп отырмыз. Енді бүгінгі құқық көрермен, сонда сіз қарсы болып тұрсыз ба ата-дәстүрге? Жоқ, ата-дәстүрге қарсы емеспін. Біз бүгін екеуін тең дәрежеде бірлестіруіміз керек. Яғни ата-дәстүру арқылы біз құдаласу арқылы ата-дәстүруді қайта жаңғыртуымыз керек па сонда? Ата-дәстүру арқылы салт сақтауымыз керек. Мен айтайын дегенім осы. Көрермен, қай жақтан хабарласып отырсыз? Байланысыңыз үзілді. Рахмет хабарласқаныңызға. Көрерменнің ойымен келісесіздер ме жол? Мен түсінген жоқпын бұл кісінің айтқанын. Дұрыс айтып отыр. Жаңғырту керек деп жатыр. Жаңғырту отыр, дұрыс айтады. Бұл мынау қазақ халқы аттан құласақ, салттан құламайық дегеніміз. Біз мысалы сол кешегі бабалардың сара жолыменен құрметтеп осы қазақты құндылығымызды арттырамыз. Барлығын жастарға итеріп тастайтын болсақ, жастардың көзқарасы мүлдем басқа қазір. Корейше көреді, корейше тұрады. Батыстың мысалы ойбай керемет деп кейбір дүниелерін үлгі тұтады. Сондықтан мына біздің қазақы дәстүрімізді жаңғыртуымыз керек. Оны бүгінгі біз бастамасақ, біз бастамасақ, біздің қатарластарымыз, теңдеріміз бастамаса, кім құрметтейді бұл салтты? Қазір тойға барсаң да әлі 30 жыл болды мысалы егемендік алып аяқтан тұрғанымызға. Біз қазақ біз деген ауызша ғана келе жатыр да. Бірақ соның ішінде тарабатқан дәстүр белгілі болып тұр. Рахмет, өте дұрыс айтып отырсыздар болаға. Бізге хабарласқан тағы бір көрерменіміз бар екен, тыңдап алайық. Саламатсыз ба, сіз тікелей эфирдесіз. Ерболдың айтқан дұрыс сияқты. Қазіргі уақытта мысалға қазақтың салт дәстүрін жаңғырту керек. Енді бір заманда ата-дәстүр дұрыс сияқты. Себебі балалар ертең семья құрады, өмір сүреді, ол салт дәстүрді ұстаған жақсы. Себебі қазақтың тұқымының бәрі таза болған. Соған байланысты мен ойлап отырмын, балалардың ата-дәстүрі қосылған дұрыс. Сіз өз балаларыңызды ата-дәстүрдіңіз ба, көрермен? Болдым дейді ғой бәрі. Бәрі жақсы өмір сүріп отыр. Рахмет. Қай жақтан хабарласып отырсыз? Есіміңіз кім? Біз Алматы облысынан, Талғат. Рахмет, Талғат аға, хабарласқаныңызға. Енді жалпы Ербол аға, атастыру дұрыс деп жатырмыз, иә, қайта жаңғыртуымыз керек. Жаңағы Шәкім аға айтыңызшы, басқа бір танымайтын жаққа кеткенше жаңағы біліп, иә, мысалы, құдаларын танып, сондай жерге барған жақсы емес па қыздар? Енді осы жайын алаңдап отырмыз ғой қазір. Атастыру, құдандасу дегеннің өзі біздің бабаларымыз, біз еш уақытта ешкімнен ештеңе үйренуге қажет жоқ. Бірақ осы жерде жүрек қалау қайда қалады сонда? Жоқ, бұл жерде де жүрек қалау болып тұр ғой. Сол жүрек қалау енді, жүрек қалау болып жаңағы жерде басқа. Енді оны жас кезінен бастап та кішкене құлағына құю керек жаңағы. Өзіміз танитын адамдар, өзіміз жаңағы жерде танитын орта, сондайға жаңағы барғандарың дұрыс, алысқа кеткенше, басқа бір танымайтын елге кеткенше деп қыз баланы сол кішкентай кезінен кішкене құлағына құйып, былай соған баулағанымыз дұрыс қой енді, соған келіп тұр ғой енді. Ол үшін жаңағы сол жақын жердегі адамдармен жаңағы қарым қатынаста болса екен, бірін бірі жақсы көрсе екен деп махаббат енді содан шығады ғой. Енді Шәкім апа айтыңызшы, енді біз өзіміз жаңағы әдебиетте, өзіңіз әдебиет жаңағы мұғалімісіз, иә, қазақ тілі әдебиеті. Енді бұрынғы кезде жаңағы қаншама жаңағы махаббат символы деп айтып жүрміз ғой қазір, еңлік кебек деп жатырмыз, қыз жібек деп жатырмыз. Солардың өздері жаңағы осы атастырудың кесірінен бір біріне қаншама қосылмай қалған екі жас бар, иә. Бұл жерде тағы бір қоса кететін Жадыра ханым, ата ананың батасын, ақ батасына ие болмаған адамдар қарысқа ұшырады. Бұл жерде қазақ не дейді? Мысалы, оң бата бар, теріс бата бар. Батаны қазір құрметтейтін қауым қалмады. Мен мысалы тойда жүрім ғой. Батаның аяқ жағын Аллаху Акбардың орнына алып қоймай аяқты батқан ақсақалдарымыз да бар. Сұрасаң, енді қайтеміз, 70 жыл кеңес өкіметінде өмір сүрдік дейді. 30 жыл деген орда бұзатын жасқа келді біз мемлекетіміз. Құдайға шүкір оң солын танитын. Енді осы мемлекетте тұрып атып, осындай сөз айтып, әзірге дейін жүру, ол да мысалы қазақтыққа қиянат деп ойлайды өз басым. Сондықтан қазір біз 40-тан асқан азаматтар осының барлығын бел шешіп, бірлесіп,
қазағымыздың салтын жаңғыртпасақ, ертең ұлт не болады қадырлағай? Мен осының барлығы ұрпағымызды ойлай отыра, және өзіміздің болашақ өмірімізді ойлай отыра, қазаққа жанашылық танытып, ежелгі бабамыздың дәстүрін жаңғыртып, осындай бір үлкен жаңаша дүниелер жаңғыртатын болса, Құдайға шүкір, бәрі жақсы болады. Ербол аға, енді айтыңызшы, осы жаңағы сүр бойдақтар мен жаңағы отырған қыздардың саны азаяр ма еді, егер атастыруды жаңғыртсақ? Мен сізге айтайын, бұның бірақ жолы бар да, бұның бірақ жолы тәкапарлықты қою керек та. Тәкапарлық, адамдар қазір тәкапар. Адамдардың бәрі тәкапар, ал тәкапар кімнің досы? Ол белгілі ақиқатында. Сондықтан тәкапарлықты қойса, бәрі жақсы. Сен мысалы өзің ойласаң, Жапан түзде жалғыз еркек қалсаң, бір әйел адам келіп жолықса, оның түріне де кескініне де келбетіне қарамайсың. Сен ана елмен мәңгі әйтеу бір отасып өмір сүргін келеді. Мәселесі ол емес бұл. Ас соны ойлау керекті адам. Қу басын қалып, сопайып отырғаннан көрі, бір жардың етегінен ұстап, бала сүйсең, жардық өмірді басынан кешсең, сол қайырлы емес па? Ал енді Ерболаға қараңызшы, адамға өмір бірақ рет беріледі. Осы жаңағы өмірде өзіңнің қалауыңмен өмір сүрсең, өзіңнің сүйгеніңе барсаң, бұда тұрған қандай айып бар? Бұл бір кем дүние. Айналайын жадыра, бұл бір кем дүние. Көп адамға бұйыра бермеген дүниеде адам сыйластықта арасында болып қою керек. Мысалы, мен сізге айтайын, өзіміз анамыздың көңіліне қарап алдық. Құдайға шүкір. Алланың берген, үйткені сүйікті болу да, сүйікті болып кету де, ол өздеріне байланысты. Рахмет, бізге хабарласқан көрермен бар екен. Тыңдап алайық, саламатсыз ба, сіз тікелей эфирдесіз. Көрермен, тыңдап отырмыз сізді, саламатсыз ба? Жақсы, жақсы, жақсы. Мен бүгін мына хабарды көріп өте қуанып отырмын. Ал енді абай айтқан, пұлы бар, малы бар деп байдан алма, арзан деп кедей қызы құмарланба, ары бар, ұясы бар, намысы бар, қызынан ата-ананың қатып қалма деген. Ал енді біз мына балаларды үйлендіру туралы, ол өмірді көгеріп көптеймін, өмірді жегет боламын деп отырмыз. Балаларға мына ажырасу көмейін жатыр әлі. Өзі біледі, ойбай өзі сүйеді, деп. Ал енді қатын алма қайынал, жақсы көрген ағайынның атын алма тайынал, тай атқа жеткізеді, ат мұратқа жеткізеді деген мақал бар. Ал енді біз осы ата салтымызды әзір қайтадан жаңғыртуымыз керек. Ұрпақтардың саналы ұрпақ өсіруіміз керек, мәдениетті ұрпақ өсіруіміз керек. Қазақтың салты менен, қазақтың қалпы менен жүруіміз керек. Дұрыс айтасыз. Мен үшін мұғалымы бол адамын Қытайдан дегенмін. Дұрыс айтасыз. Қазір енді біз осы көмір көптеңізді мәдениетті ұрпақ өсіру үшін біз осы асыл салтымыздан әзірлеп кетеміз ба? Кендір сәлем қылмайды. Апалар салам бермейді. Қазақтың салты қайда қалды? Тойда не болып жатыр? Мына той жүргізушілер болсын, мені телевизия қызметкерлері болсын, қазақтың салтанасын алдыменен осылар жүргізу керек. Осылар арқылы біз соған бейімденуіміз керек. Мектептерде қазақтың салтанасын бірінші класстан тартып оқыту керек. Тұсау өсір қандай? Дұрыс айтасыз, ата, қай жақтан хабарласып отырсыз? Ата, есіміңіз кім, қай жақтан хабарласып отырсыз? Мен Чонжалманы, Тасқарасу ауылынан атым Ерған, әкемнің аты Мұқанәди. Рахмет, көрермен хабарласы бой бөліскеніңізге. Ардақты ағайын, осымен біздің хабарымыз сөз мәресіне жетті. Атамыздың жаңағы сөзімен қорытындылайық. Аман сау болыңыздар.